Я шынмен уақыт тез өтеді, көзді ашып жұмғанша талай өзгерістердің куәсі болып отырмыз. Мәселен, Батыс Қазақстан облысында жұмыртқа қымбаттап кетті. Бүгінде Орал қаласындағы сауда сөрелерінде жұмыртқаның бір данасы 800 теңгеге дейін жеткен. Бағаны ырықтандыру мақсатында қазір Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы мен жергілікті құс фабрикасы арасындағы келісімге сәйкес күн сайын сауда желілеріне 20 мың дана жұмыртқа 43 теңгеден шығарылуда. Тұрақтандыру қорының тауарлық инвестициясы туралы әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Оралдағы құс фабрикасының алдында күнде осындай кезек. Шағын дүкендері бар жеке кәсіпкерлер де, балаларының нәпақасын ойлаған тұрғындар да осы жерде. S2 санатты майда жұмыртқалар 480, S1 санатты яғни салмағы 55 граммнан жоғары ірі жұмыртқалар 540 теңгеден сатылады. Бірақ соңғысына шектеу қойылған. Бір қолға 3 кассеттен артық берілмейді. Дан пенсионерім чөшесі, молоко и яички. Зейнеткерлердің негізі тамағы сүт, нан, жұмыртқа ғой. Түкеннен алсақ қымбат, 650-700 теңгеге дейін барады. Сосын қаланың шетінде болса да арзанға алайық деп құс фабрикасының өзіне келіп тұрамыз. Магазинде қымбат 70 теңгеден, мұнда 48 теңге. Сол 10 алыпқан. Бүгін келіп едік, очередь. Былай уақытта очередь болмайды. Артық сұраған жоқ, 3-ші болды. Ауыл шаруашылық басқармасының мәліметінше Батыс Қазақстан облысы жылына 186 миллион дана жұмыртқа тұтынады. Өңірдегі екі ірі құс фабрикасының қуаты 156 миллион дана. Қалған 30 миллион дана жұмыртқа жазда жеке үй шаруашылықтарында өндірілсе, қыста өзге облыстардан немесе шекараның ар жағынан әкелінеді. Былтыр Ресейде жұмыртқа құны 40%-ға өскені мәлім. Қазіргі қымбатшылық соның салқыны. Әйтпесе біз бағаны өсіргеніміз жоқ дейді құс өсірушілер. Қазір Ақжайық әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы мен құс фабрикасы арасында келісімге сәйкес айына 600 мың дана жұмыртқа нарыққа арзан бағамен жеткізілуде, бірақ алыпсатарлыққа жол бермеу мақсатында шектеу қойылған. Бүкіл объем біздің контрактымен, социальный предприятие корпорациямен ағырайық 4 миллион жұмыртқа. Оның қазіргі күнге 1 миллион 800-тің үстіне жеткізіп тастадық. Қалғанын сол майға дейін жеткіземіз. Қазір 43 теңгеден сатып жатырмыз. 10% қосады дүкендер надбавкасын, сонда 47, 473 теңге болады. Шектеу бойынша біздер жаңа жыл мерекесі қарсаңында, яғни басқа кәсіпкерлер немесе өзіміздің азаматтарымыз одан да жоғары бағамен сатпау мақсатында шектеу қойылған болатын, бір қолға 10 дана деген. Қазіргі уақытта 1 қаңтар 2024 жылдан бастап аталған шектеу алынды, яғни бір кісінің қолына 30 дана жұмыртқа алуға рұқсаты бар. Бұл жаңа да айтып отырық қой, бұл сауда саттық болғандықтан кейін, яғни шектеу қоюға тура келеді. Дегенмен тауарлық интервенция өз нәтижесін берттеуге әлі ерте, себебі тәулігіне 50 дүкенге жеткізілетін 20 мың дана арзан жұмыртқа тұрғындарға түгел жетпесі анық, содан да шығар сауда сөрелерінде жұмыртқаның 10 данасы 700 тіпті 800 теңгеден де сатылып жатыр. Жұмыртқаның С1 санаты әлеуметтік маңызды тағамдар тізіміне кіреді. Сол себептен күн сайын мониторинг жасап, бағаны бақылауда ұстауға тырысамыз. Соның ішінде тұрақтандыру қорынан арзан бағамен жұмыртқаның жеткізілуін және сатылуын қадағалаймыз. Кәсіпкерлерге ескертеріміз, әлеуметтік маңызды тауарды өндірушінің бағасынан немесе көтерме саудадағы бағадан тек 15%-ға ғана өсіріп сатуға болады. Одан артық құнын көтерсеңіз, заңда әкімшілік жауапкершілік көзделген. Өткен жылы департамент өкілдері сауда қызметін реттеу заңын бұзған 13 кәсіпкерді әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 204-ші бабы бойынша жауапқа тартыпты. Алайда қазіргі бағаның өсуіне қарап, айыппұлға айылын жиғандарды аңғару қиын. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Ербол Меңдіғалиев, Эльдар Аюпов, 24 KZ.